21-ші ғасыр технологияның қарыштап дамыған дәуірі. Адам ойы мен қиялы дендей бермейтін биіктер бағынған заман. Жаңа кәдеге жаңартуда таразды ғылыми кардиохирургия және де трансплантология орталығы да көштен қалмай келеді. Естеріңізде болса, осыдан 2 апта бұрын алғаш рет жүрекке имплантация жасалған болатын. Ал бүгін сәтті отаның шапағатын көрген науқастың жағдайы қалай? Көзбен көріп тілдесіп айтқан тілшіміз тарқатады. Дмитрий Ким жүрегінің жарты бөлігін механикалық жасанды жүрекке алмастырған Жамбыл жеріндегі алғашқы жан, ол Тараз қаласының тумасы. Созылмалы жүрек жеткіліксіздігі дертімен алысып келе жатқанына 7 жыл болыпты. Осы жылдар ішінде көрер жарығым таусылар күн жақын деген жаңсақ пікірге өзін сендіріп келген екен. Алайда жаңашылдыққа жаны құштар Сейтхан Жолшыбаевтың орындық болуымен ашылған ғылыми кардиохирургия және трансплантология орталығы арқасында өмірге қайта келгендей. Я пока сегодня осознаю. Мен бүгін ғана не болғанын түсініп отырмын. Есімді енді жиып аяғыма тұрдым. Дәрігерлерге мыңда бір рахмет. Абзал жандардың арқасында мен осылай отырмын. Операцияға дейін тұншығып қалатын едім. Жүрек имплантациясы дегеніміз ол кеудедегі жұдырықта еттің қызметі нашарлаған уақытта сол жақ бөлігіне қойылатын механикалық тірек. Бұл құрылғы арқылы адам өмірі 5-10 жылға ұзарады. Ал осы аралықта дәрігерлер донор іздестіріп, жүректі тірі ағзаға ауыстырады. Статистика мәліметіне сәйкес облыс бойынша 250-ден аса адам созылмалы жүрек ауруымен есепте тұр екен. Біз қойған бұл жасанды сол жақ қарынша бұл насостық қызмет атқарады. Бұл аппараттың маркасы, немесе шыққан жері құрамы АқШ. АқШ Америка құрама штаттарынан жасалынып шығады. Оның аты хардвер деп аталады. Бұл энергия қуатымен жұмыс істейтін насос болып табылады. Жүрекке жасалған имплантациядан кейін науқасшан механикалық құрылғыға тәуелді болады. Бірақ бұл ел қатарлы жұмыс жасаймын дегендер үшін кедергі бола алмайды. Тек дәрігердің бақылауында болып айтқанынан шықпаса болғаны. Гүлнар Ділдәханқызы, Әділбек Самаликов, 77 News.